Атырау қаласының тұрғындары базар мен дүкенге бармай-ақ балық өнімдерін жайық өзені үстінен сатып алуға қол жеткізді. Тұтынушылар талғамын дөп басқан кооперативтер жүзбел дүкендер ашып, іске кірісті. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Сазан, жайын, көксерке мен ақмарқа, құты мен қарагөз секілді жайық маржандары тартын басынан тікелей тұтынушыға жеткізуде. Судағы дүкен балық өнімдеріне аңсыға оған атыраулықтар үшін өте ыңғайлы. Жаңа ғана ауланған балыққа сұраныстың жоғарылығы сонша пышақ үстінен бөліске түсуде. Біз енді осы жерден универ аламыз, жазда алдық, қазір енді күзде алып жатырмыз, күз сезон болып жатыр ғой енді. Содан келіп мынаны алып жатырмыз, сосын балықтар енді басқа жерге қарағанда бағасы арзандау. Қазір сазан балығын алып тұрып, жақсы балығы. Бизнес көзін балықтан тапқан кооперативтер тұтынушыға балық тағамының 50-ге тарта түрін ұсынып отыр. Бұл жерден тірі балықтан басқа кептірілген, ысталған, қатырылған тіпті тартылған балық өнімдерін де сатып алуға болады. Қазір сазанның маусымы, сол сазан жақсы өтіп отыр. Жазда көксерке диеталық балық, сол көксерке жақсы өтті. Атыраулықтар қазір сол свежий балықтан алса, қонақтарымыз жаңа қақталған, ысталған балықтан жақсы алып. Судағы дүкендер тәулігіне 1,5-2 тонна балық сатады екен. Тұрғындар сұранысына орай мұндай сауда орындары қаланың 4 жерінде жұмыс істеп тұр. Себебі арзан да сапалы өнімге сұраныс зор. Ал сұраныс бар жерде сауданың шарықтайтыны анық. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, Амантай Матенов, Хабар 24, Атыраудан.